Шымкентте оқушы қызды көлік қағып кетті. Келеңсіз жағдай кеш сағат 7-лер шамасында Әлімбетов аялдамасының жанында болған. Байтұрсынов көшесінің бойындағы жаяу өткелде жасөспірім қызды Audi көлігі қағып кетеді. Соққыдан кейін оқушы қыз автобустың астына кіріп кеткен, дейді куәгерлер. Қандай машина еді? X-те. Құжаты ма? Қызды соққан Audi көлігінің жүргізушісі жарақат алған жасөспірімді көлігіне отырғызып ауруханаға алып кетті. Қазір оқушы қызға сонда ем-дом жасалып жатыр. Айта кету керек, дәл осы тұста көліктер көп жүретіндіктен кейбір жүргізушілер жаяу жүргіншілерге жол бермей жатады. Автокөлікке қатысты тағы бір оқиға түнгі сағат 2-ден асқанда болды. Бауыржан Момышұлы даңғылының бойында Opel Vectra көлігі жол апатына ұшыраған. Әл-Фараби алаңына жақын жерде көк түсті жеңіл көліктің жүргізушісі рөлді басқара алмай қалып, жолдың шетіндегі қоршауды келіп соғыпты. Соның салдарынан көліктің тасталғаны шыққан. Бұған қоса темір қоршауда едәуір бүлінді. Жол апаты болған соң сасып қалса керек, жүргізуші оқиға орнын тастап кетіп қалыпты. Куәгерлер жол апаты болған жерге полиция қызметкерлерін шақырды. Анық болғаны, Opel-ді көліктің иесі айдамаған, өзге жүргізуші басқарып отырса керек. Оның не себепті рөлге ие бола алмай қалғаны әзірге белгісіз. Қазір тәртіп сақшылары оқиға орнынан қашып кеткен жүргізушіні іздестіру үстінде. Задержаны по подозрению в сбытии наркотических средств. В связи с чем? На основании... Оңтүстік Қазақстанның полицейлері есірткі сатумен айналысатын қылмыстық топты ұстады. Жергілікті тұрғыннан Төлеби ауданының тұрғыны героин сатумен айналысатын туралы арыз түскен. Есірткі бизнесіне қарсы күрес басқармасының қызметкерлері жедел іздестіру жұмыстары кезінде бақылап сатып алу іс-шарасын өткізген соң күдікті ретінде 64, 40 және 23 жастағы Төлеби ауданының тұрғындарын ұстады. Осы үйдің егесі азаматша 54 жылы туылған және оның 40 жастағы баласы бұрын осындай қылмысты жасаған үшін сотты болған. Азаматша 10 жылын өтеген, ал оның баласы 8 жылға сотталған, бас бостандығынан айырылған. Осылайша тергеу барысында 62 жастағы зейнеткер мен оның 40 жастағы ұлы бұған дейін де есіркеге қатысты сотты болғаны анықталып отыр. Күдіктілердің үйін тінту кезінде полицейлер скотчпен мұқият жапсырылған 5 полиэтилен түйіншекті тапты. Обнаружено 1, 2, 3, 4, 5 свертков, обмотанных желтым скотчем. Сот сараптамасының нәтижесінде бұл түйіншектің ішіндегі ұнтақтың салмағы 5 келіден астам героин екен анықталған. Қазір күдікті азаматтар қамауда жатыр. Тергеу амалдары жүргізіліп жатыр сотқа дейінгі. Және де полиция қызметкерлерімен қандай жолмен бұл осында ірі мөлшерде героин есірткі заты Төлеби ауданына келген сол жолдар анықталып жатыр.